Амансыздар ма? Тікелей эфирде ақпарат. Сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурдо аудармашы Самал Нұрым. Алдымен аңдату. Қылмысы дәлелденді. Қарағандыда жедел жәрдем көлігінің жүргізушісін соққыға жыққан ер адамға қатысты сот үкімі шықты. Ал моральдық залал үшін қанша төлеуі тиіс? Алғашқы қоңырау жылдағыдай 1-ші қыркүйекте соғылады. Бірақ жаңа оқу жылында бірнеше өзгеріс бар. Қандай? 15-ші қыркүйектен бастап оқушылардың онлайн әрі бетперде тағып оқитыны рас па? Қашықтан көрсетілетін қызмет. Енді нотариусқа барудың қажеті жоқ. Онлайн қызмет қалай көрсетіледі? Қызметтердің қай түрін алуға болады? Нотариустың қызметін онлайн алу үшін телефонға EGOV Mobile қосымшасын жүктеу қажет. Әлемдегі екінші ірі гауһар тас. Ботсванада табылған алмаздың көлемі қандай? Ең ірі алғашқы тасқа қанша жыл? Президент Тәжікстанның мәжілісі Намоен Даган мәжілісі өлі төрағасы Махмад Тойир Закирзодамен кездесті. Тәжікстан парламенті төменгі палатасының спикері екелдің заң шығарушы органдар арасындағы байланыстарды дамытуға жан жақты қолдау көрсеткен үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа ризашылығын білдірді. Ал мемлекет басшысы қазақ-тәжік қатынастары қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Кеше одақтастық қатынастар туралы шартқа қол қойылғанына назар аударып, бұл екі жақты ынтымақтың мүлдем жаңа кезеңіне бастау болатынын айтты. Это документ исторической важности. Бұл құжаттың тарихи маңызы зор. Осы арқылы алға қарыштап қадам басамыз. Президент құрметті Эмомали Рахмонның парламентарлық байланысты жандандыру туралы ұсынысын қолдаймын. Өзіңізді еліміздің шынайы досы ретінде білеміз. Хочу отметить, что ваша искренняя дружба. Қазақстан Тәжікстанның сенімді досы, стратегиялық серіктесі. Сіздің бұл сапарыңыз екі жақты қатынастардың қарқынды дамып келе жатқанын көрсетеді. Біз бұған ерекше мән береміз. Сапар аясында 16 құжатқа, соның ішінде тарихи мәні зор одақтастық қатынастар туралы шартқа қол қойылды. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев Тәжікстан премьер-министрі Кохир Расулзодамен кездесті. Президент келісімдер екелдің саңғырлы ықпалдастығын жаңа деңгейге шығаратына сенім білдірді. Ал Кохир Расулзода тәжік еліне мемлекеттік сапармен келген үшін Қазақстан басшысына алғыс айтып, кейінгі жылдары екел арасындағы ынтымақ жандана түскеніне тоқталды. Тараптар келісімдерді жүзеге асырудың сондай-ақ өндірістік, кооперациядағы және сауда экономика, көлік транзит салаларындағы әлеуетті толықтай пайдаланудың маңызды екенін атап өтті. Қазақстан мен Тәжікстан ауыл шаруашылығы саласында бірлескен кәсіпорындар ашады. Қасым Жомарт Тоқаев тәжік еліне мемлекеттік сапары кезінде қос мемлекеттің министрліктеріне осындай тапсырма берген еді. Бүгін келіссөздер басталып, жоспар құрылып жатыр. Оңғар Алпысбайұлы толықтырып жеткізеді. Бұл ауыл шаруашылық өнімдері мен ұлттық тағамдар көрмесін бірер сәттен кейін Тәжікстан президенті қазақ басшысына таныстырады. Мәртебелі меймандарды қарсы алуға дайындық қызу, жемістің әр түйірінің, әр өнімнің өз орны бар. Мына ойулы экспозицияда жемістер мен жаңғақтардан жасалған жергілікті диқандар негізгі нарық саналатын елдің басшысына ізеті мен сыйластығын осылай көрсетпек. Наши студенты, наши продатели, при помощи наших продателей они делают. Мұны біздің студенттеріміз жасады. Әуелі компьютермен моделі бейнеленіп, кейін жемістермен безендірілген. Мысалы, мынау кептірілген өрік, ал мынау оның өңделген тұқымы. Хуш амадет, яғни қош келдіңіз деп қазақ тілінде де жаздық. Мұнда Памир тауларының баурайында өсетін барлық жеміс-жидек қойылған. Қазақ басшысына бұл көрмені аралатып көрсетулері де тегін емес. Өйткені тәжік елі жылына 200 мың тоннадан астам жеміс-жидек пен көкөніс экспорттайды. Негізгі тұтынушылары Қазақстан, яғни олардың 70% өнімін біз сатып алып отырмыз. Ал керісінше бізден олар өздерінде жоқ дәнді дақылдарды импорттайды. Мәселен, мынау көрмеге қойылғаннан Қазақстанда өскен бидайдан жасалған. Қазақстан тарапынан жеміс-жидекке деген сұраныс жоғары, сондықтан ресми экспорттан бөлек түрлі жәрмеңкелер арқылы сатуды бастадық дейді жергілікті мамандар. Өткен жылы біз Астана, Алматы, Шымкент қалаларында үлкен жәрмеңкелер ұйымдастырдық, ал биыл әзірге Астана қаласында ғана болдық. Бұл ресми экспортталып жатқан дақылдардан бөлек шара. Халықтың сұранысы өте жоғары. Біздің диқандардың да барған еңбегі ақталды.
Ендігі жоспар қазақ жеріне майлы және өзгі де ауыл шаруашылығы дақылдарын егіп, сол жерде өңдеу. Сосын Тәжікстанға дайын өнім ретінде экспортталады. Қазір үкімет деңгейіндегі келісімдер бар. Енді кәсіпкерлердің іске кірісетін кезегі келді. Оңғар Алпысбайұлы, Бақтияр Омар, Ботагөз Исланқызы, Президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна Душанбе. Бүгін үкімет басшысы Ұлытау облысына жұмыс сапармен барып, өңірдің өндірістік әлеуетімен танысты. Жаңадан құрылған аймақтың өнеркәсіптік көрсеткіштері өткен жылмен салыстырғанда 7%-ға жоғарылаған екен. Осылайша бұл аймақ ел бойынша 4-ші орында тұр. Олжас Бектенов қарқынды сақтап қалуды тапсырып, одан әрі өсу үшін қолда бар резервтерге назар аудару қажеттігін айтты. Ұлытау облысына барған үкімет басшысы алдымен жыланды кенішінде болып, сала қызметкерлерін келе жатқан кәсіби мерекелерімен құттықтап, президент атынан мемлекеттік марапаттарды табыстады. Кеншілердің қажырлы еңбегі қашанда зор құрметке лайық, өйткені олар жұмыстың ауырлығына, қауіптілігіне қарамай, ел экономикасын өркендетуге үлес қосып, отанымыздың игілігіне қызмет етіп келеді. Үкімет басшысы өңдеу өнеркәсіптерін шикізатпен қамтамасыз ету көлемін ұлғайтып, жаңа технологияларды енгізу және экспортты дамыту арқылы өндірістің бәсекеге қабілеттілігін арттыру керек деді. Биыл 24 жыл дейміз, 2 миллион 500-ге жұмыс істеп жатыр, келесі жылы 2 миллион 700 тонна объемға жұмыс істейміз. Бұл жыланды руднигінің құрамында негізі 5 шақты болады. Бұл 2036 жылы 6 миллион 800 тоннаға дейін өндіреді жылына. Олжас Бектенов өңірдің жылыту маусымына дайындығын тексеріп, коммуналдық энергетикалық сектордың нысандарындағы инфрақұрылымды жаңғырту қарқынымен танысты. 70 мыңға жуық тұрғыны бар Сәтбаев қаласы үшін жылу мен ыстық су көзі болып саналатын станциялар дарылады. Жауаптыларға алдағы қысқа дайындықты жедел әрі сапалы аяқтауды тапсырды. Қазіргі таңда нөмірі 2-ші және нөмірі 3-ші станциялық қазандықтарда күрделі жөндеу жүргізілуде. Жұмыстар шамамен 70%-ға орындалды. Нөмірі 1-ші және нөмірі 4-ші қазандықтарда ағымдағы кеңейтілген жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Одан әрі үкімет басшысы облыстың әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымды жаңғырту барысын тексеріп, тұрғын үйлер мен коммуналдық желілерді салу, сондай-ақ алдағы оқу жылына білім беру нысандарының дайындығын көрді. Бұл жатақхана 23 жылы октябрь айында басталды. 200 орындық, оны өркен мектебіне арналған. Сосын енді міне биыл август айында аяқталды. Общий құрылыс жұмыс бәрі бітті. Көріп отырсыздар ғой, сыртыда фасад, іште бәрі толық 100% бітті. Үкімет басшысы Ұлытау облысының Тау-кен металлургия кенішінің қызметкерлерімен де танысып, Жезқазған байыту фабрикасы мен тәжірибелік гидрометаллургия зауытына да барды. Жезқазғанның бас жоспарын іске асыру аясында үкімет магистралдық жылу, су құбыры және кәріз желілерін салуға 4,8 миллиард теңге бөлген. Енді 2025 жылдың соңына дейін халықты сапалы ауыз сумен 100% қамтамасыз ету қажеттігін ескертті. Серік Жұмабек, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Алматыда мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин Әлкей Марғұлан атындағы археология институтында Қазақстан тарихы ежелгі дәуірден бүгінге дейін атты жаңа академиялық басылымның редакциялық алқа жетекшілерімен және мүшелерімен кездесті. Ерлан Қарин көп томдықтың мазмұнын республикалық және өлкетану музейлерінен алынған сапалы ғылыми көрнекі материалдармен, тарихи карталармен, архив құжаттарының фото көшірмелерімен және басқа да құжаттармен толықтыру қажет екенін айтты. Мемлекеттік кеңесші барлық мектеп және университет бағдарламаларына, оқулықтар мен оқу құралдарына арқау болатын Қазақстан тарихы академиялық басылымының маңызын ерекше атап өтті. Жалғастырайық. Камала Харрис ақш президенттігіне кандидаттықты ресми түрде қабылдады. Бұл туралы мәлімдемені ол демократиялық партияның Чикагода өткен съезінің соңғы күнінде жасады. Жиында Харрис сөз сөйлеп, барлық америкалықтардың президенті болуға уәде берді. Құрама Штаттарда президенттік сайлау биыл қарашаның 5-інде өтеді. Онда негізгі мемлекеттік пост үшін Харрис пен республикалық үміткер Дональд Трамп бақ сынайды. Индонезияда сайлау заңын өзгертуге қарсы ауқымды шерулер өтті. Мыңдаған адам ел астанасы Джакартадағы парламент үйінің жанына жиналды. Демонстранттар ішке кіруге әрекеттенгенде полицейлер оларға көзді жасаурататын газ бен су шашатын машиналарды пайдалануға мәжбүр болған.
Шерушілердің айтуынша, биліктен кетіп бара жатқан президенттің жақтастары парламенттегі басымдығын пайдаланып, заңдарды өз мүддесіне сай өзгертіп, саяси династия құрып жатыр. Дегенмен кейбір мәліметтерге сай, қарсылық акциялары басталғаннан кейін депутаттар сайлау заңын өзгерту жоспарынан бас тартқан. Англияның солтүстік батысы Шотландия мен Уэльсте дүлей Лилиан дауылы көтерілді. Мыңға жуық үй жарықсыз қалған. Электр қуатын қайта қалпына келтіру жұмыстары дауыл басылғаннан кейін жүргізілмек. Ағаштар жолға құлап, көлік қатынасы қиындады. Жел сағатына 120 шақырым жылдамдықпен соғып тұр. British Airways компаниясы Хитроу әуежайында 14 ұшақ рейсін тоқтатып, тағы бірнешеуін кейінге қалдырған. Бангладештің солтүстік шығысында алапат тасқыннан қаза тапқан адам саны 13-ке жетті. Мұнда нөсер жауын айыз басынан бері тоқтамай жауып тұр. Жергілікті өзен арнасынан тасып, 200-ден астам елді мекенді су шайған. Жүздеген баспана су астында қалды. Жолдарды су басып, кейбір аудандармен байланыс үзілді. Тасқын жайлаған аймақта 4,5 миллион адам тұрады. Оларға көмекке армия мен әскери теңіз күштері жұмылдырылды. Билік тұрғындарға тасқын күшеюі мүмкін екенін ескертті. Еуропа фермерлері тағы да дағдарысқа тап болды. Францияда қабынба безгектен қой қырылып жатыр. Блутанг ауруы адамға қауіпсіз болғанмен шаруаларды әбден шығынға батырды. Румынияда фермерлер малға жем шөп тауып бер алмай дал болуда. Биыл құрғақшылықтың кесірінен малға азық тапшы. Француз фермері Фредериктің блутанг вирусынан бір тәулікте 50 қой қырылған. Қалған малдарының да сілекей ағып, нәртатпай жатқанына шаруа алаңдаулы. Еуропаның солтүстігінен жеткен қабынба безгек ел бойынша 30 шаруа қожалығынан анықталған. Менің 20 шақты қойым өлді. Шығын бұдан да көп болады. Ауыз мұрын қуыстары жараланып, дене қызуы 40-тан асып барады. Қолымыздан ештеңе келмей тұр. Вакцина салдыруға енді кеш. Қабынба безгектің жаңа штамына қарсы екпе салдырту үшін биліктегілер фермерлерге 6 миллион 400 мың доза тегін вакцина бөлген. Румыния шаруалары да мал басын қалай сақтап қаламыз деп дал болуда. Қуаңшылықтың кесірінен ірі қараны жемшөппен қамтамасыз ету қиынға түскен. Жемшөп екі есе қымбаттап кетті, ал сүт тым арзан. Мал ұстау тиімсіз болғандықтан сиырларымды сойып сатудан басқа амал жоқ. Балдың бағасы былтырғыға қарағанда 40%-ға төмен. Қазір Румынияда сиыр саны 1 миллионға жетер жетпес. 5 жыл бұрын 7 миллион сиыр болған. Құрғақшылық мал санының азаюына, тиісінше еттің екі есе қымбаттауына әкеп соғады дейді сарапшылар. Еуропадан Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Қазақстанда аграрлық саладағы кәсіпорындар үшін жаңа жеңілдетілген несие бағдарламасы іске қосылады. Бұл туралы ауыл шаруашылығының өкілдері айтты. Ақпаратқа сай, кәсіпкерлер 5%-дық мөлшерлемен берілетін несиеге отандық шикізат сатып алуы тиіс. Ол үшін 30 миллиард теңге бөлінбек. Сонымен қатар, биыл 79 инвестициялық жобаны жүзеге асыруға 100 миллиард теңге бөлінсе, келер жылы 122 жобаны қаржыландыруға 200 миллиард теңге қарастырылып отыр. Ақпараттан ары қарай көретініз. Қашықтан көрсетілетін қызмет, енді нотариусқа барудың қажеті жоқ. Онлайн қызмет қалай көрсетіледі? Қызметтердің қай түрін алуға болады? Нотариустың қызметін онлайн алу үшін телефонға EGOV Mobile қосымшасын жүктеу қажет. Әлемдегі екінші ірі гауһар тас. Ботсванада табылған алмаздың көлемі қандай? Ең ірі алғашқы тасқа қанша жыл? Қарғандыда жедел жәрдем көлігінің жүргізушісін соққыға жыққан ер адам 2 жылға сотталды. Кінәлі деп танылған Нұрболат Дәкебаев жәбірленуші тарапқа 2 миллион 700 мың теңге моральдық шығын төлейді. Естеріңізге сала кетсек, биыл қаңтар айында күдікті жедел жәрдем көлігінің жүргізушісін ұрып оқиға орнынан із суытты. Полиция оны бірнеше күн іздеп Қарағандыдан 200 шақырым жердегі ауылдан тапты. Биыл 1-ші қыркүйек жексенбіге түсіп тұр. Осыған байланысты ата-аналар үшін жаңа оқу жылы бір күнге кешігіп бастала ма деген сұрақ өзекті. Оқу-ағарту министрлігі мәлімдегендей, білім күніне арналған салтанатты іс-шара дәстүрге сай қыркүйектің бірі күні өтеді, яғни жексенбі күні алғашқы қоңырау соғылады. Ал жаңа оқу жылы менің отаным Қазақстан атты сынып сағатымен басталып, әрі қарай сабақ кестесі бойынша жалғасады.
Быйыл 345 мың бүлдіршін алғаш рет мектеп табалдырығын аттамақ. Ал 15-ші қыркүйектен бастап мектеп оқушылары онлайн оқып бетперде тағат деген ақпар жалған. Бұл мәліметтің шындыққа жанаспайтынын санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті растады. Мамандардың айтуынша, қыркүйектің 15-сінен бастап тұмауға қарсы екпе егу жоспарланып отыр. Бұл бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің жыл сайынғы қаулысына сай жүзеге асырылатын шара. Бетперде тағу режимі тек медициналық қызметкерлерге қатысты енгізілмек. Ал WhatsApp желісі арқылы тараған аудио хабарламада әлдегім вирус тарап жатқанын айтып, жұртты дүрліктірген. Астанада мектепке жол қайырымдылық акциясы өтті. Жаңа оқу жылы қарсаңда әлеуметтік қолдауға мұқтаж көп балалы отбасыларға, сондай-ақ жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға мектепке керек құрал-жабдық берілді. Былтыр 216 балаға көмек көрсетілсе, биыл оның саны 300-ге жетті. Қайырымдылық шарасына Қазақстан халқы ассамблеясы ұйытқы болды. Мақсатымыз тек қана мектепке баратын балаға жаңағы қаламсап, я болмаса дәптер, тағы да фломастер беріп қана қоюымыз. Сонымен бірге оларға көңіл бөліп, бір жаңағы достықты, қайырымдылықты, сезімді, бүлдіршіндер өздеріне жанашитын, оларды ойлайтын мемлекет бар, осындай қоғамдық үйім бар екенін көрсеткіміз келеді. Елімізде онлайн нотариус сәтті жүзеге асып келеді. Қашықтан жүгінуге болатын қызмет түрі қанша? Қалай жүгінуге болады? Негізі интернеті бар ұялы телефон болса жеткілікті, яғни маманға барып, уақытыңызды жоғалтпайсыз. Қалаған уақытта бейне байланысқа шығып, қажетті қызметіңізді аласыз. Ал нотариус қандай қызметтерді онлайн ұсынатынын Самал Қабышев айтып береді. Нотариустың қызметін онлайн алу үшін телефонға Егов мобайл қосымшасын жүктеу қажет. Тіркелесіз, қызметтер бөлігін таңдайсыз. Ол жерде е-нотари батырмасын таңдау қажет. Осыдан кейін іс-әрекет түрі түймешесін басасыз. Төрт қызмет түрі шығады. Сенім хат, келісім беру, некенің жоқтығы туралы мәлімдеме және нотариустың кеңесі. Осы төрт қызметті онлайн алуға болады. Мысалы, сізге сенім хат қажет. Балаңыз ауылда демалып жатыр делік. Ата-анаңыз оны қалаға жеткізу керек. Сіз ата-анаңызға сенім хат жазып беруіңіз тиіс. Себебі баланың қасында ата-анасы болмаған жағдайда тек сенім хат арқылы алып жүруге рұқсат. Осы сенім хатты онлайн аласыз, яғни нотариустың кеңсесіне бармайсыз. Ол үшін бірінші сенім хат деген қызмет түрін таңдайсыз, екінші ұялы телефон нөміріңізді көрсетесіз. Үшінші сенім хатты кімге бересіз? Сол адамның жеке сәйкестендіру нөмірін жазасыз. Келісім беріп, қызметке тапсырыс беру батырмасын басасыз. Бірден нотариуспен онлайн бейне байланысқа шығасыз. Қажетті деректер толтырылғаннан кейін нотариус сізге сенімхатты онлайн форматта жібереді. Нотариаттық әрекеттер бөлімінде өтінімнің мәртебесін көре аласыз. Онлайн форматтағы сенімхат барлық жерге жарамды. Қызмет құны 4061 теңге. Оны да банк қосымшасы арқылы онлайн төлейсіз. Ал келесі келісім қызметі осындай жолмен беріледі. Келісу деген ол жұбайыңыз, например, үй сатып алғанда міндетті түрде келісім беру керек. Әйелдер болады, үйден кішкентай баласы бар, шыға алмайды. Сондықтан ЕГОВ арқылы келісім береді, сосын жұбайыңыз сделка совершать етеді. Бұл қызметтер тек Қазақстан аумағында ғана әрекет етіледі. Ескертетін жайт, сенім хат, келісім беру, некенің жоқтығы туралы мәлімдеме және нотариустың кеңесі осы төрт қызметті ғана онлайн алуға болады. Ал сатып алуға қатысты нотариустық қызметтер онлайн жүргізілмейді. Ақмола облысында жыл басынан бері жол апатынан 61 адам қаза тауып, 600-ге жуық тұрғын түрлі дене жарақатын алған. Оның 130-ы кәмелет жасқа толмаған балалар. Жалпы өңірде 8 айда 400-ден астам оқыс оқиға тіркелді. Көбі ауылдық жерлерде болған. Жол апатына жүргізушілердің жылдамдықты асырып, ережені сақтамауы себеп дейді полиция қызметкерлері. Қазір өңірде ондаған қауіпті жол учаскесі бар. Олардың барлығында арнайы белгілер мен ескерту тақталары орнатылған. Соңғы екі жұма 5 жол көлік оқиғасында бізде 14 адам қайтып кетті. 25-тен астам адам әртүрлі дене жарақат алды. Ол бәрі міне район, областной жолдарда немесе ауылдардан шыққан. Жедел алдын алу шарасын өткізіп отырмыз ғой. Осыған 1500 полиция қызметкерлері осыған қатысып отыр қазір.
Атом электр станциясы ел экономикасын дамыту үшін қажет. Парламент мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов осылай дейді. Ал осы саланың мамандары энергетикалық қауіпсіздікке қатысты пікір білдірді. Түптеп келгенде ел тәуелсіздігін нығайту үшін қажет. Экономиканы орнықты дамыту үшін қажет. Президент бұл мәселені халыққа шығармас бұрын, оның әбден зерттелгенін барлық жағынан, әсіресе қауіпсіздік жағынан, экологиялық жағынан, терең сараланғанын, жан-жақты сүзгіден өткенін, ғылыми негізі дәлелденгенін естен шығармауымыз керек. Энергетикалық қауіпсіздігімізді сақтайтын, сақтауды ойласақ, ең алдымен бізге Қазақстанның мысалы солтүстігінде, оңтүстігінде, шығысында кем дегенде 2-4 атом электр станциялары салыну керек деп өзім ойлы есептеймін. Біз қарастырып отқан атом электр станциясы 2-4 мегаватт. Қазақстанда ядролық салаға маман даярлауда бұрыннан қалыптасқан база бар. Қазірдің өзінде еліміздегі бірқатар техникалық жоғары оқу орындарының студенттері ядролық физика институтындағы арнайы зерттеу орталығында тәжірибеден өтіп жүр. Жас мамандар атом электр станциясы салынған жағдайда ураннан отын даярлауды да үйренуі тиіс. Ал әлемнің жетекші университеттеріндегі ядролық физика саласының білікті ғалымдары тәжірибесін бөлісуге дайын екен. Қазір енді біз алдында үлбі металлургия заводына мамандарды дайырлап отырғамыз. Енді егер атомдық станцияда жұмыс жасайды мамандар болса, оның өзінің енді керекті білімдері бар, компетенция, қандай білім, қандай компетенция керек, соның бәрін бүгін енді осы ортаға салып талқылаймыз. Өзге ақпарат, Алматыға биылғы жылдың алғашқы 3 айында 480 мыңға жуық турист келген. Шахар тамылжыған табиғатымен, тауға жақын орналасуымен ерекше. Алатау баурайына саяхаттаушылар алдымен Шымбұлаққа аялдайды. Қысы жазы қызмет көрсететін демалыс орны жыл басынан бері 690 мың адамды қабылдаған. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 29%-ға артық дейді сала мамандары. Қаладағы туристік аймақтарда келушілерге қандай жағдай жасалған? Айдана Қуантхан біліп қайтты. Алматыға келушілер тауда демалғанды жөн көреді. Біз қазір Шымбұлаққа аспалы жолмен көтерілетін боламыз. Таудың ең биік нүктесіне көтерілу үшін 25 минут уақыт кетеді. Арқанды жолдың ұзындығы 1600 метр. Мұнда 100-ге жуық кабина бар. Келушілердің көбі Шымбұлақтың ортаңғы бекетіне аялдайды. Біз қазір Шымбұлақтың ортаңғы бекетінде тұрмыз. Мұнда туристер өте көп. Қазір аспан асты елінен келген саяхатшымен сұхбаттасудың сәті келіп тұр. Не Сихуан Аламату ма? Сихуан. Ұнады. Алматы өте әдемі, ыңғайлы қала екен. Ал біз тұрған жердің табиғаты керемет. Қойдың етінің дәмін таттым. Бұрын соңды мұндай дәмді етті жеп көрмеппін. Жылқыға мініп көрдім, қымыз іштім. Мұратбай ақсақалдың жасы 81-де, Қытайдан ата жұртқа алғаш рет келіп тұр. Қазақстанға келіп, қазақ халқын көріп, айланып қайттым. Теңіз деңгейінен 3100 метр биіктікте орналасқан мейрамхананың іші қазақтың қолөнер бұйымдарымен безендірілген. Мұнда келушілерге осындай оюмен безендірілген кесемен сусын ұсынады. Сәлеметсіздер ме, астарыңыз дәмді болсын. Қазақстанға келгенім кеше ғана, десе де ұлттық тағамдардан бауырсақ пен еттің дәмін татып көрдім. Ал жыл басынан бері қалаға алыс жақын елдерден келушілер саны артыпты. Мәселен, биыл 123 мыңға жуық шетелдік саяхаттап келіпті. Оның ішінде Ресей, Үндістан, Қытай, Түркия мен ақш елдері көш бастап тұр. Туристердің артуының арқасында ағымдағы жылдың 7 айы бойынша туризм саласына инвестиция көлемі 2 есе өсті. 24,6 миллиард теңгені құрады. Салықтық түсімдер 32%-ға артып, 40,6 миллиард теңгені құрады. Қала қонақтарын тұмса табиғатымен баурап алатын Алматыдағы танымал бағыт Шымбұлақтың тыныс-тіршілігімен таныстық. Демалыс орнына тәулігіне 7000 турист келеді. Ал қала туризм басқармасы өз кезегінде тау баурайына 3 кемпинг орнатып, 100 шақырымды шағын шатқалды абаттандырыпты. Айдана Қуантхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы. Бір реттік қағаз және пластикалық стақандардың санын азайтудың жаңа әдісі табылды.
Алматыда 1500-ге жуық кофе ішетін орын бар. Онда тұтынушылар көбінесе сусынды бір реттік ыдысқа құйып сатып алады. Ал бұл қоқыстың көлемін арттырады, дейді экобелсенділер. Енді Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында бір реттік ыдыстан бас тартып, дамханалар мен кофе ішетін орынға өзінің бөтелкеңмен баруға болады. Әр сусын сатып алған сайын бір эко-коин беріледі. Ал бір монетаның құны 100 теңге. Кейін монетаны жинап, жергілікті өндірілетін тыңайтқыштарды сатып алуға, эко-хабтарды өтетін түрлі шеберлік сағаттарына қатысуға болады. Науқанға қаладағы басқа дәрі кофеханалар қосылады деген үмітім бар. Қоршаған ортаны сақтау үшін, оның тазалығы үшін бір реттік ыдысты қолданудан бас тартуымыз керек. Бұл Алматының жаңа дәстүріне айналады деп ойлаймын. Көктемгі су тасқыны кезінде Ақтөбе қаласына үлкен қауіп төндірген су қоймасын реконструкциялау басталды. Нысанның су өткізгіш құрылғыларымен бөгеті жөнделеді. Қойма 245 миллион текше метр су жинай алады. Көктемде мұнда мол су келіп, облыс орталығының көп бөлігін шайып кете жаздады. Дегенмен білікті мамандардың жанкешті еңбегінің арқасында қауіп сейілді. Енді нысанның күзет дабылы, бейне бақылау және электрмен жабдықтау жүйелері түгел қалпына келтіріледі. Тонирование болсын, жарылған жерлері, тесілген жерлері соның бәрі ремонттаймыз. Сонымен қатар, мына козловой кранымыз бар, сол козловой кранның толықтай мына электр құрылғыларын бәрін ауыстырамыз. Оның ішінде мына электр двигательдерін, жаңағы силовой кабельдерін, ямыса проводкаларын, сосын тормозной колодкаларын солар бәрі ауыстырылады. Алқа жастар әдеби клубының мүшелері Алматы және Жетісу облыстарын аралап, Талдықорғандағы көшпелі отырыста бас қосты. Жас қаламгерлер Бердібек Соқпақбаев пен Ілияс Жансүгіровтің, Мұқағали Мақатаев пен Сайын Мұратбековтің туған жерлеріне барып, балалық шағы өткен жерлермен танысты. Ақын жазушылар тарихи тұлғалардың өмір жолын кеңірек танып, шығармашылығына арқау болған киелі жерлерді аралап көрді. Жас ақын жазушылардың қарым-қатынасын нығайтып, осы жастарға бір қолдау мақсатында олардың сонау батыстан, шығыстан, оңтүстіктен, әр еліміздің әр өңірінен жастар келіп жатыр. Соның барлығы осы өңірдің ерекшеліктерімен танысса деген ниет. Ботсванада канадалық компания игеріп жатқан кеніштен көлемі жағынан әлемдегі екінші ірі гауһартас табылды. Оның салмағы 2 келге жуық, немесе 2892 карат тартады. Бұған дейін 1905 жылы оңтүстік Африкадан табылған ең үлкен алмаздың салмағы 3106 карат еді. Рейтер агенттігінің хабарлауынша жаңа гауһартас Ботсвана астанасы Габароне қаласынан шамамен 500 шақырым жерде анықталған екен. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше. Армысыз ардақты ағайын, студияда Мөлдір Абдырайым. Сен бі 24-ші тамызға арнаған ауырай болжам мен таныс болыңыздар. Солтүстікте жауын жауады, Петропавлда, Қостанайда күндіз 18-19, түнде 11-12 градус жылы. Көкшетау мен Павлодарда күндіз 0-ден 19-20, түнде 13-14 градус жоғары болады. Қарағандыда өткінші жауын жауады, күндіз плюс 20, түнде плюс 14. Жезқазғанда күн ашық, ауа температурасы күндіз 25, түнде 11 градус жылыны көрсетеді. Семей мен Өскеменде жауын шашын, күндіз 25-28, түнде 14-15 градус жылы болады. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, термометр бағаны Оралда түнде 12, күндіз 28 градусқа көтерілсе, Атырауда күндіз 30 градус ыстықты, түнде 19 градус жылыны көрсетеді. Ақтөбе мен Ақтауда күндіз 0-ден 24-25, түнде 11 градус жоғары болады. Оңтүстікте күн ашық, сынапағанасы Талдықорған, Қонаев пен Таразда күндіз 32 градус ыстықты, түнде 17-19 градус жылыны көрсетеді. Қызылордада күндіз плюс 29, түнде плюс 16. Түркістанда күндіз 34 градус ыстық, түнде 18 градус жылы болады. Мегаполистерде күн ашық, ауа температурасы Шымкентте күндіз плюс 34, түнде плюс 19 градусты көрсетеді. Алматыда түнде 20, күндіз 30 градусқа көтеріледі. Астанада жауын жауады, күндіз 0-ден 18, түнде 13 градус жоғары болады. Назарларыңызға рахмет, арнадан алыстамаңыз.